Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін ақылы мастер-класстарда хит болып жүрген ұйғыр самсасының оригинал рецептісімен бөлісемін. Самсаларыңыз жұмсақ, қатпарлы, бір жасағаннан-ақ керемет болып шығады. Видеоны көрмес бұрын менің YouTube каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Өзімнің YouTube арнамда көптеген тегін мастер-класстармен бөлісемін. Ең алдымен самсамыздың қамырын дайындаймыз. Ол үшін мұздатқыштан шыққан сары майды осы ұнымызға ауната отырып, үгіткіштің ең ірі көзінен өткізетін боламыз. Сары майымыз өте қатты болып тұруы тиіс, сол себепті алдын ала мұздатқышқа салып қатырып аламыз. Содан соң осылай ұнға ауната отырып, осылай үгіткіштен өткіземіз. Болған соң қолымызбен бір үгітіп шығамыз. Біздің майымыз бен ұнымыз осындай болуы қажет. Содан соң қамырымызды илейтін сұйық массамызды дайындаймыз. Менде мына жерде бір жұмыртқа мен 2 жұмыртқаның сары уызы, соған қаймақты қосамын. Содан соң жарты шай қасық тұз қосып, жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң ұнымыздың ортасын ашып, сұйық массамызды құйып, жұмсақ қамыр илейміз. Алдымен кішкене қасықпен араластырып, содан соң қолмен илеп шығамын. Самсамыздың қамырын созып илемейміз. Бұл жерде қолымыздың жылуымен жақсылап барлығын біріктіріп шығуымыз қажет. Самсамыз өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сонымен қатар заказға жасап сатсаңыздар да болады. Және де менің YouTube арнамнан қазіргі таңда мастер-класстарда хит болып жүрген торттардың рецептісін таба аласыздар. Торт жасағанды жақсы көретін достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Қамырымызды қолымыздың жылуымен шәймендеп бірігіп келеді. Осылай біріктіріп алған соң мешокқа орап, тоңазытқышқа жарты сағатқа қойып қоямыз. Жарты сағат өткеннен кейін столымыздың үстіне ұн сеуіп, қамырымызды жұқа етіп жайып шығамыз. Қамырымызды бір келкетіп жайып шығамыз, яғни дүп-түзу етіп. Қамырымызды жайып болған соң, үстіне ерітілген сары майды құйып, жағып шығамыз. Қамырымыздың барлық жеріне мол етіп жағып шығамыз. Жағып болған соң, шетінен бастап осылай видеодағыдай орап шығамыз. Орап болған соң қамырымызды спираль етіп орап, кемінде 3-4 сағатқа тоңазытқышқа қайта қойып қоямыз. Қамырымызды түнде үйлеп, азанда пісіріп алсаңыздар да болады. Самсамыздың салмасын дайындаймыз. Мен салмасына асқабақпен тартылған етті араластырып жасадым. Өз қалаларыңыз бойынша етті майдалап, турап немесе картошкадан да жасасаңыздар болады. Майдалап туралған асқабаққа пияз бен тартылған етті қосып, оған бір ас қасық тұз және де жарты шай қасық қара бұрыш қосамын. Өз қалауыңыз бойынша паприка немесе зира қоссаңыздар болады. Қосып болған соң жақсылап араластырып шығамын. Қамырымыз тоңазытқыштан шығарып, осылай ұзыннан ашып, барынша бірдей етті бөліп шығамыз. Менде 30 бөлік шықты, яғни 30 самса пісіретін боламын. Бөлген бөлшектерімізді домалақ етіп шайып, ортасына салмасын салып, самсаларымызды қалыптастырамыз. Самсаларды өз қалауыңыз бойынша домалақ, үшбұрыш немесе капля қылып түйсеңіздер болады. Қазіргі уақытта самсалардың түйу әдістері өте көп. Өзіңізге ыңғайлы әдісімен түйіп шықсаңыздар болады. Мен ұйғыр самсасын жасап жатқан соң, осылай полукруг етіп жасап, жиегін жақсылап біріктіріп, содан соң видеода көрсетілгендей қайырып шығамын. Самсаның түйу әдісі сіздерге барынша түсінікті болу үшін видеоны жақыннан және де айналдырмай көрсеттім. Және де самсамызды жасау барысында қалған қамырымыздың бетін жауып қоюды ұмытпаңыздар, себебі беті кеуіп кетуі мүмкін. Самсаларымызды түйіп болған соң бетіне жұмыртқаның сары уызын жағып, үстіне көкнәр немесе кунжут себеміз. 200 градус қызып тұрған пеште 25-35 минут аралығында пісіріп аламыз. Осымен самсаларымыз дайын, өте дәмді, міндетті түрде жасап көріңіздер, және де
Осы рецепт ұнайды ау деген достарыңыз немесе туыстарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Рецепт ұнаса видеоға лайк басып, арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.